Өткен тәулікте Шымкент қаласында 6 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 3 адам зардап шекті. Таңғы сағат 9-дар шамасында кезекті жол апаты Тәукехан даңғылының басында қаладан шыға беріс жердегі Фиркан Сити гипермаркетіне жақын жерде орын алды. Мұнда ВАЗ-2114 және Мерседес-Бенц көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Мерседес жол апаты болған кезде жолдың үстінде қарама-қарсы бағытта тұрған, ал ВАЗ қалаға кіріп келе жатты. Азында жұмысқа шығып келатқанымда алдына фура келатты. Фураның артына келаттым. Фура сразу арық паласаға түсті, мен бұны байқамай қалдым. Сөйтіп үлгермедім, мына мұз болды мына үсті. Сөйтіп ке бұрдым. Ал Мерседес көлігінің жүргізушісі көшенің шетіне көлігімді қоюға мәжбүр болдым дейді. Көліктен кетпес бұрын апаттық белгіні қойғанын айтады. Сағат ровно 7-лерде келіп жатқанымда мына жерде галет екен, мына жерде мұз еді. Ана жақтан жолдардың бәрі ашық. Мосттың үсті тоңып қалғанда, мына жерден машинам айналды. Мына жерге келдім, бардым, соқтырдым, мына орындар тұр. Машина бұлай тұрған, шетте тұрған. Аварийный знакты әкеп қойдым, аварийкін жақтым. Бардым да портал бар, сөйлесіп келгенше соқ болған. Знакты аттым, мосттың аржағын лақтырып жіберді. Арада жарты сағаттай уақыт өткен соң оқиға орнына Мерседес көлігі жүргізушісінің туыстары келді. Олар ВАЗ көлігінің жүргізушісінен материалдық шығынды өтеуді талап етуде. Қарашы, үндемеген сай, басқа шығып шешейін деп жатсыңдар ма сендер? Қалай болғанда кеп ұрды, не болады? Машина тұрған, кеп ұрды. Енді виноват емессің деп мыналар телевидение емес, басқасына шақырамын қазір, прокуратурадан шақырамын мына жерін. Оқиға орнына жол патрульдік полициясының қызметкерлері де келді. Мерседес жүргізушісінің туысқандары тәртіп сақшыларына да сөйлеп тастады. Үндемесем басыма шығайын деп тұрсыңдар ғой. Қабатпын, үндемей тұрмын ғой мына жерде. Құдай сақтағанда бұл апаттан зардап шеккен адамдар жоқ. Полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын сызбасын сызып, іс материалдарын барлығын сотқа тапсыруға алып кетті. Кеш сағат 9-дар шамасында тағы бір жол көлік оқиғасы Ленгір тасжолының бойында қаладан шыға берісте орын алды. Мұнда Ленгір Шымкент бағытындағы автобустың жүргізушісі жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Куәгерлер автобуста болған жолаушылардың айтуынша, бұл оқиғаға жүргізушінің кінәсі жоқ. Жаяу жүргінші мас көрінеді. Пьяный, вообще есім білмейтін орыс адам. Бомж көшеде. Жедел жәрдемге шақырып, жаяу жүргіншінің бақытына орай ол жеңіл жарақат алды. Басын көліктің терезесіне соғып алыпты. Оны оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Қазіргі кезде оқиғаның қалай болғанын әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері тексеріп жатыр. Арада бір сағаттай уақыт өткен соң Бәйдібек би даңғылының бас жағында Шымкент Алматы тасжолына жақын жерде жол апаты орын алды. Мұнда 35-ші үлгідегі Toyota және Daewoo Nexia көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Toyota көлігі Бозарық шағын ауданынан қалаға қарай кіріп келе жатса, Nexia Шымкенттен шығыпты. Сөйтіп Nexia көлігінің жүргізушісі бұрылған кезде Toyota-ны жібермей қойса керек. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде істің жай жапсарын полиция қызметкерлері тексеріп жатыр. Күндізгі сағат 12-лер шамасында құтқару жасағына Әл-Фараби алаңындағы үйлердің бірінің тұрғыны хабарласады. Оның айтуынша, күйеуі 3 күннен бері телефон қоңырауына жауап бермеген, есікті де ешкімге ашпайды. Оқиға орнына 20 минуттан кейін құтқарушылар келді. Олар жағдайды бағдарлап, есікті бұзбай, пәтердің ішіне балконнан кіруге шешім қабылдады. Бірнеше минуттан кейін құтқарушылар мен үй иесінің әйелі пәтерге кірді. Өкінішке орай 64 жастағы ер кісі төсекте қимылсыз жатыр. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері қазір кісі өлімінің жай жапсарын тексеріп жатыр. Облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағының мамандары қыстың алдында арнайы техникаларын дайындығын тексерді. Осыған орай құтқарушылардың арнайы көліктері қала орталығымен жүріп өтті. Қазіргі кезде Шымкент қаласында жол талғамайтын 5 автокөлік бар. Тағы бір шынжыр табанды техника Бәйдібек ауданында тұрады. Мұнша арнайы техниканың барлығы қыстың көзі құрауда автокөліктер мен адамдарды қар құрсауынан шығарып алуға қажет. Өткен жылдың қысында ұзын саны 50-ге жуық автокөлік қар құрсауынан құтқарылған.